Көкшетауда да мобильдік топтар мекемелерге барып, коронавирус инфекциясына қарсы екпе салуды бастады. Алғашқы болып вакцина алуға мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлері ниет білдірді. Салық органының мамандары тұрғындармен тығыз байланыста жұмыс істейді, сондықтан екпе алуды жөн көріпті. Сондай қаладағы сауда ойын сауық орталығында тұрғындарды вакцинациялау басталды. Арнайы әзірленген орында кез келген адам екпе салдырта алады. Тек медициналық көрсеткіштері талапқа сай болуы тиіс. Бүгін 30-ға жуық көкшетаулық вакцина қабылдады. Облыс бойынша барлығы 110 мобильдік топ жасақталған. Олар мекемелерге, кәсіпорындарға барып екпе жасайды. Жылжымалы вакцина салу орындарында күніне шамамен 40 адамға індетке қарсы дәрі берілмек. Осы уақытқа дейін 6000-нан астам ақмолалық вакцина алған. Кеше өңірге 3700 доза екпе жеткізілді, 10 сәуірге дейін тағы 24000 доза әкелінбек. Мен вакцинацияны аламын деп шешім қабылдадым. Өйткені вакцина ол қазір өмірімізге керек дүние. Мен жұмыс істеймін, мен бүкіл жерге барамыз. Қоғамдық орындарға, адам көп болатын жерлерге барамыз. Сондықтан да осы вакцинаны алуға қабылдадым. Менің күйеуім де, жұбайым да екеуміз бірге вакцинаны аламыз. Өзімді жақсы сезініп тұрмын. Мы же работаем, я стою на рынке. Мен сауда саласында жұмыс істеймін, қолым босамайды, күнде жұмыстамын. Жанымыздағы ғимаратта вакцина салу мүмкіндігі пайда болғаны бізге қолайлы. Сондықтан бүгін алғашқылардың қатарында екпе салдырттым. Ешқандай кері әсерін сезіп тұрған жоқпын. Көпшілікке тездетіп вакцина салуға кеңес беремін.